Армысыздар, қымбаттағаны мен қоймай, үштігілі жоғалған қант қайда кетті? Өздері тақып тұстап отырған шығар. Базар аралаған министр Султанов бағаның өскенін қалайша байқамаған. Сахар, который называли 900, я не видел. Әкім Қанат Бозымбаев неден таңғалып жүр? Я скажу, что это для меня тоже новость, так же, как и для вас. Қазақстандық Лас-Вегас атанған қапшағайдағы казинолардың болашағы не болмақ? Қонаев атамыздың қаласында ойынхананың жағы азартты ойындардың я болғаны, шоғырланғаны енді менше облыс орталығына да жараспайтын нәрсе сияқты. Елорданың атауы да өзгеруі мүмкін бе? Астана, оно и на русском, и на казахском звучит нормально. Более того, это статус. Көптің көкейінде жүрген көп сұраққа тұшымды жауап алдағы 10 минутта. Ендеше біз бастаймыз. Назарларыңызда сөзбе-сөз бағдарламасы, алдарыңызда мен Қайырбек Баймырза. Былтыр жұрт аяғасты қымбаттап кеткен картоп пен сәбізді жеуін шектебет, енді бұл хикая биыл тәтті жалғасын тапқандай. Тартынып тұтынатын тауарлардың қатарын қант толықтырды. Құм шекердің құны доллармен теңесіп, тіпті одан да асып түскені бар. Сол әлгі көк қағаз құсап, ұшты күйлі жоғалып, дүкендерден де табылмай қалды. Өздері тақып тұстап отырған шығар. Доллар поднялся, видите, все спрятали сахар, все ждут подорожания. Сен, я думаю, так в магазинах больше никак. Мысленный ажиотаж істеп отыр. Әдейі қымбаттату үшін. Өздері тығып тастап отырған шығар деп апамыз саудагерлерді меңзеп тұрған ана қалайда сатушылар ұсақ түйіршіктерді өзіміз де көрмей жүрміз дейді. Зым-зия болған тәттіні қолдарына алмағанына екі аптаға жуықтаған. Қантау, қайдасың? Мына білмеймін, өзі баға қымбаттауына байланысты ма, шекер жоқ вообще. Неше күн болып қалды? Екі аптадай болды. Бізге шекер негізі Астрахандан келеді, Астрахан облысынан. Шекер қазір оларға да өздерінің жетпейтін жерге шығармайды, запрет қойып тастаған. Кішкене шекерге. Енді біздің енді Қазақстанның өзіміздікі бізге келмейді. Осындайда Алматыда жоқ-жоқ, Шымқалада жоқ-жоқ деп еріксіз әндетіп кетесің. Халық тапқаның өзінде удай қымбат бағаға сатып алып жатыр. Мысалы, қантты сауда министрі Елордадағы дүкендерден көрген тауардың расымен шарықтаған мойындады. Я лично был в воскресенье в нескольких объектах торговых. И, конечно же, цена разницы, я тоже подтверждаю, что во многом цена из-за ажиотажного спроса подскакивает. Поэтому мы работаем сейчас с местными исполнительными органами, чтобы эта цена была адекватной. Цена разница от 400 до 600. Есть импортные какие-то отдельные сахар, который называли 900, я не видел. Бақыт Султанов 900 теңге дейтіндей бағамды көрмедім, сондықтан асыра сілтемеңіздерші деген ишарат танытқандай болды. Бірақ ойын даурығудың қажеті жоқ деп түйіндеді. Әріптесі Ербол Қарашөкеев те алаңдамауға шақырды. Екеуі де шет мемлекеттен келетін 250 мың тонна қант шикізатына иек артып отыр. 60-70% импорттан келіп отырған қантымызды Ресей Федерация және Беларусия, Республика Беларусьтан алып келеміз. Сонымен келісімшарт қазір жүргізіліп жатыр. Қант бар қазір. 250 мың тонна қант, яғни құрақ қант, шикі қанттың көлемін алып келе аламыз. Ол жұмыста да қазір атқарылып жатыр. Сол себептен ешқандай тапшылық жоқ. Эх, қант екеш, қант та сыртқа тәуелді екен. 60-70% импортталады. Қажет шикізат сонау Бразилия, Мексикадан әкелінеді керек десеңіз. Алайда ішкі өндірісті дамытуды мықтап қолға алдық дейді ауыл шаруашылығы министрлігінің мамандары. Сонда бұған дейін ай қарап жүрдік пе? Әлде бұл да әбден қысылғанда есеп ретінде айтыла беретін дүние ме? Бұл шикізатты жаңағы сырт елдерден, жоғарыда атап өткен Бразилия, Мексика сияқты елдерден импорттаймыз. Қант қызылшасын әрине өндіріс көлемін ұлғайту бойынша жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Біздің жер ресурстарымыз сонымен қатар қазіргі қолда бар мемлекеттік қолдау шаралары бұдан да көп қант қызылшасын алып, ішкі нарықты өзіміздің отандық шикізаттан алынған қантпен қамтамасыз етуге мүмкіндігіміз өте зор. Қызылшаның мекені Жетісу өңірінде енді өндіріс өркен жаймаса кері қайта қойма. Себебі жергілікті тұрғындары жер жаннаты деп әспеттеп суреттейтін аймақ жеке дара дербес облыс ретінде бой көтереді. Сонымен қатар Қазақстанның картасында Абай, Ұлытау облыстары да пайда болмақ. Семей аймағында Абай облысын құруды ұсынамын. Бұрынғы Жезқазған облысының аумағында
Ұлытау облысын құру қажет. Алматы облысын екіге бөлуді ұсынамын. Бұл өңірде Жетісу және Алматы облыстары құрылады. Естіп, қазақ еліне плюс 3 әкім қосылады. Бұл ақпаратты естіген Алматы облысының басшысы Қанат Бозымбаев біраз әбдірап қалғандай. Мен үшін де жаңалық болды дейді, бірақ бәрін әдеттегідей позитивті қабылдаған жеткізді. Я, как всегда, все воспринимаю позитивно. Как всегда. Ну, я скажу, что это для меня тоже новость, так же, как и для вас. Требуется переосмыслить. Сейчас выйду отсюда, позвоню в Талдыкурган, поднимем цифры, посмотрим, где, как делиться и так далее, будем смотреть. Как вы думаете, это положение? Выполнять в любом случае надо. Білесіз бе, Бозымбаев мырза жолдаудан 2 күн бұрын Жаркенттегі резиденциясынан бас тартатынын айтты. 910 шаршы метрлік бір қабатты ғимаратты ерекше балаларды оңалту орталығына беруді шешкен. Әрине, бұл игі іс, құптарлық дүние, бірақ мұндай тоқтамға келуге не итермеледі? Хош, артық ойдан аулақпын. Ал мына жаңалыққа не дейсіз? Жаңадан құрылатын облыстардың Абай, Ұлытау, Жетісу деп аталуында ерекше мән бар. Біз ұланғайыр жеріміздің байырғы аталыларын, ұлы тұлғаларымыздың есімін ұрпақ санасында жаңғырта береміз. Мәселен, Қапшағай қаласы халқымыздың бір туар перзенті Дінмұхамед Қонаевтың есімімен тығыз байланысты. Егер жұртшылық Қапшағайға Қонаевтың есімін беру керек деп ұсыныс айтса, мен бұл пікірге қосыламын. Өзінің казиноларымен танымал Қапшағайдың да ныспысы өзгермек. Қала атауына осы шаһарда өмірге келу бастамасын көтерген Дінмұхамед Қонаевтың есімі берілмекші. Қазақстандық Лас-Вегас атанған өңірдің тіршілігі де 180 градусқа ауысуы мүмкін. Енді Қонаев атамыздың қаласында ойынхананың жағы азартты ойындардың болғаны, шоғырланғаны енді менше облыс орталығына да жараспайтын нәрсе сияқты. Сондықтан егер болашақта енді Алматының айналасында экономикалық потенциал төмен, халқы мысалы үшін жұмыс таба алмай жүрген аймақтар бар шығар, бәлкім сол жаққа қарай ығыстыру керек шығар, немесе көрші аймақтар бар, сондай бір тіршіліктеуге болатын да шығар. Осы орайда халықта мынадай бір логикалық сұрақ туындады. Жаңа облыстар құрылып, қала ныспысы өзгеріп жатқанда, елордамыздың да атауы өзгеріске ұшырайма деп даурығып жатқандар бар. Мысалы, депутат Перуашев Астана деген атын қайтарса, қарсы болмайды екен. Екі тілде де жақсы естілет, басысы мәртебе ғой дейді. Я, например, считаю, что прежнее название Астана, оно и на русском, и на казахском звучит нормально. Более того, это статус. Многие, например, Вашингтон называют капитал. То же самое, Лондон называют метаполитен. Да, и нормально. Лондон, Лондонымен ғой, Перуашев мырза. Кезінде әріптесіңіздің Лондон әлем астанасы деп оңбай омақасқаны бар. Есіңізде болар. Кімді меңзеп тұрғанымды жақсы түсінген боларсыздар. Айтпағым, сізбен емес әр әрекетті іспен дәлелдейтін уақыт жетті. Уәделеріңізге берік болуға кеңес берем. Әйтпесе, қол болғап, қош бол деумен кетеміз. Ашығын айтсақ, қазір жұрт депутаттарды аса тани бермейді. Жаңа үлгі көзқарасы әртүрлі азаматтардың мәжіліске келуіне мүмкіндік береді. Оған қоса, елдің алдында беделі бар жаңа тұлғалардың саясатқа келуіне жол ашады. Императивті мандатқа көшуде депутаттардың сайлаушылармен өзара байланысын нығайта түседі. Бір сөзбен айтқанда, енді сайлау алдында берген уәдесін орындамаған депутатты кері қайтаруға болады. Бұл залда шенді шекпенділердің бәрі тегіс жиналды. Депутаты бар, әкім қарасы, қажет болса тұтас үкіметі бар, қоғам белсенділері де бой көрсетті арасында. Өздері айтпақшы, ескі дәуірде кіріп, жаңа дәуірде шыққан атқамінерлер 1 сағат 10 минутқа созылған жолдауда 26 рет қол шапалақтады. Мұнысы бірақ кей сарапшыларға жеркенішті болып көрінгендей. Президент күні кеше бас тартқан жүйені кезінде өздері мақұлдаған шенділердің бұл жолы да жаңа реформаны бірауыздан қолдағанына аң-таң. Дос көшім айтпақшы оларға бәрібір сияқты.
сол осы уақытқа дейін осы жүйе болған уақыттарда соны қолдап келген адамдар залда отырған. Тағы да Тоқаевтың мүлдем 180 градустағы жаңа реформасында дәл солай қолдағанына тек таңғалып отырмын да. Оларға бәрі бір сияқты. Олар тек қана жоғарыда не айтса, соның артынан еретін парламент адамдарын, үкімет адамдарын көріп, қарным ашып отырды. Қысқасы тек қана алдарында бір серке жүру керек, ол айту керек. Ал сіз не ойлайсыз? Келісесіз бе, жоқ па? Комментарийге жаза отырыңыздар, бірге талқылаймыз. Құрметті көрермен, сіздің пікіріңіз біз үшін маңызды. Хабарымыздың кезекті санына лайк басуды да ұмытпаңыздар. Бүгінге осы, жақсылықта жолығайық.